Аймақтардағы мәселерге келсек, Жезқазған қаласында су жаңа құбыр қолданысқа 2021 жылы берілу керек болған. Жоба үшін 530 миллион қаржы бөлінген, бірақ әлі игерілмеген. Бүгін елордада өткен брифингте Ұлытау облысының әкімі Берік Әбдіғалиұлы бұрынғы мердігерді осы міндеттен босату мәселесі қарастырылып жатқанын айтты. Бірақ Есқұла су құбыры қосылғанымен Жезқазғанды толық сумен қамту мүмкін емес деп отыр. Одан бөлек аймақта автожол нашар. Логистиканы дамыту үшін Қызылорда Жезқазған жол құрылысының жұмыстары басталды. 50 миллиард теңге бөлу жоспарда, ал Жезқазған арқалық автожолының 13 шақырымына асфальт бетон төселген. Ал келесі жылдың соңына дейін 37 шақырымы қолданысқа беріледі. Қазір 450 миллион ғана қаражат қалған, соңынан мердігер алып міндетін орындай алмай жатыр. Су министрлігі, олар да міне қазір жақында ғана міне вице-министрі келіп, тағы да осы мәселені біз көтердік. Олар қазір мердігерді ауыстыруға шара қолданып жатыр. Есқұла жер су тек қана Сатпаев қаласына арналған, және Кеңгір ауылы бар. Жезқазғанға бұл резервный болып есептеледі. Жезқазғанға Есқұланың суы жетпейді.